Мұндай намысыз полицейлерді қазақ деп қорғаудың да қажеті жоқ. Журналист әрі қоғам белсендісі Сәуле Әбілдіханқызы қазақ полицейлерінің қасиетсіздігіне күйініп пост жазды. Сәуле ханымның айтуынша, Шорнақ ауылы мен Сәтбаев қаласындағы соңғы оқиғаларда тәртіп сақшыларының жауапсыздығынан туындап отыр. Себебі қазақ полицейлерінде қасиет, ұлттық намыс деген ұғым қалмаған. Біріншіден, қазақ полицейі қазақ емес, оларда ұлт жоқ. Ұлттық намыс деген түсінік жоқ. Ұлттық идеология, ұлттық мемлекет деген түсінік жоқ. Қазақтан садаға кетсін. Өмір бойы өз қазағын басып жаншып келген сатқындар мен жауыздар. Олардан қай қазақ қашан көмек, қолдау, жақсылық көрді? Үйіңіз тоналды, малыңыз ұрланды, ұрпағыңыз наркоман болды, жақындарыңыз жауыздардың қолынан қаза болды, жазықсыз сотталды, түрмеге қамалды. Кімдердің кесірінен? Бәрінде осылардың қолтаңбасы, қылмыскерлерді қолдап, жасырып жабуы бар. Қазаққа жасалған жамандықтың бәрінде бұлар ерен еңбек сіңірді. Екіншіден, бұрынғы иттіктерін былай қойып, кешегі қордай қақтығысында халық осылардың сорлылығына намыстанып, осыларды қорғап көшеге шықты. Бұлар не істеді? Қақтығысқа өздері себепкер. Кінәлі бола тұра тоңғандарды соттаған болып жеңіл-желпі статья берді. Ал сол қақтығысқа қатысты деп тұтқындалған 20 қазақ жігіті әлі хабар ошарсыз тергеп тексерусіз түрмеде отыр. Оларға мемлекеттік сатқын адвокаттарды беріп, тіпті өздері сенімді адвокат жалдауына да мүмкіндік бермей отыр. Қорғасаңыздар, сол қазақтарды қорғаңыздар. Солар намысты, нағыз қорғауға лайық қазақ азаматтары. Мұндай намысыз полицейлерді қазақ деп қорғамай қойдық. Бұлар қазақтың жауы, бұларға сол керек. Біресе Қытайдан, біресе Тонғаннан, біресе Өзбектен, біресе Ұйғырдан, біресе Түріктен таяқ жеп жүрсін осылай сүмелектер. Өз қазағына ғана күші жетеді бұлардың. Малғұндар деп жазған Facebook парақшасында.